Автобус парктер жаңартылып, электронды төлем жүйесі іске қосылып, субсидиялар артуда. Бірақ жолаушылар жайлылықты сезіне алмай отыр. Қарағанды қалалық мәслихатының тұрақты комиссияларының бірлескен отырысында қаладағы жолаушылар тасымалын ұйымдастырудың тағы бір өзекті мәселесі талқыланды. Қарағандыда 7 автобус паркі бар. Автобустар тәулігіне 260 мыңға дейін рейс жасайды. 420-ға жуық автобус жоспарлы өнім шығарудың 89% құрайды. Соңғы 5 жылда қалада жылжымалы құрам белсенді түрде жаңартылуда. 2019 жылдан бері 334 автобус сатып алынды. Оның 146-сы өткен жылы, ал биыл 6 автобус паркі жаңартылуы күмәнді. Автобустардың сыйымдылығы аз, кондиционер жоқ және адамдардың құқықтары бұзылып жатқаны туралы депутаттар айтты. Автопарк өкілінің айтуынша, мұндай автобустардың артықшылығы арзан. Разворотная площадка на салоничках там она. Ауқымды ұзын автобустардың тар жерлерде айналып жүруде қиын. Мысалға Саранда 8-9 метрлік жерлер бар. 63-ші маршрутқа үлкен автобус қойсақ, Нүркен даңғылынан Ерубаевқа бұрылар тұста қиналады. Мұндай жағдайда ауқымды автобус бұрылыс сәтінде амалсыз қарсы жолға шығып кетеді. Коммуналдық шаруашылық бөлімі деп қаланың қолданыстағы инфрақұрылымда төмен еденді автобустардың барлық жерден жүре бермейтіні айтылды. Тендер өткізген кезде соны не жөндеп жазасыздар? Автобус мынандай болды, міне кондиционер болу керек, есігі былай болу керек деп соны бір жөндеп талдырып жазасыздар ма? Құр жай айтыла ма, жазыла ма? 2021 жылдың 1-9 айынан бастап қалада 10 ай жүйесі жұмыс істейді және бүгінгі күні қолма-қол ақшасыз төлемдердің үлесі 95%-дан асады. Депутаттар жүйенің істен шығуы туралы мәселе көтерді. Жүйеде ауытқу болып жұмыс істемеген, екі күн құрылғының жұмыс істемегені жайлы ақпарат бізге келіп түспеген. Каспи жұмыс істемейді ғой, қарапайым жүйеде қандай ақау болуы мүмкін? Депутаттар кибер шабуылдарды тіркеуге арналған хаттамаларды күнделікті ұсынуды, сондай ақ қорған жүйелерінің деңгейін түсінуді міндеттеді және сонымен бірге бір міндеттемені еске салды. С учетом внедрения ОНАЙ, Онайды енгізгеннен кейін субсидияға жеңілдік болуы керек еді. Қазір субсидия өсіп жатыр, өзгеріс болмаған, бағдаршамдар жөнінде сұрақтар туындап отыр. Жолаушылар тасымалы субсидияланатын қызмет түрі. Биылғы жылы бюджеттен 14,4 миллиард теңге бөлінді. Ал қажеттілік басқармада атап өткенде 22,9 миллиард. Субсидиялау қажеттілігін азайту мақсатында көлік министрлігі тарифті есептеу әдістемесіне өзгеріс енгізсе, қала әкімдігі ағымдағы жылдың 1 маусымынан бастап тарифті 100 теңгеге дейін көтерді. С увеличением субсидий мы пришли к тому, что... Субсидияның өсуі қоғамдық көліктің көбеюіне алып келді. Жол көлік оқиғасы азайды. Автобустар бұрынғыдай жарыспайды. Жаңа маршруттарды ашып жатырмыз. Бұрын жүрмеген жерге автобустар шығып жатыр. Тариф көтерілгеннен кейін тұрғындарда әлі де бағыттардың ұзақтығын 12-11 сағатқа дейін ұлғайту мәселесі бар екені. Кейбір автобустар қазірдің өзінде бұл кестеге жақындап қалғаны, алайда жүргізушілер үшін 2 маусымдық режимді енгізу қажеттілігі айтылды. Сондай ақ штатты 500-ден астам адамға дейін көбейту, тіпті бір ауысымда болса да кестеде әлі де 130 жүргізуші жетіспейді. Ақсәуле Еділқызы, Айдын Тонтай, Николай Шевелев, 5-арна.